Таиландтың Сирача қаласында еркін күрестен Азия чемпионаты өтті. Додадағы 20 жасқа дейінгі спортшылар қатысты. Олардың ішінде Ақмола облысының палуаны Ерхан Бексултанов та болды. Өңір намысын қорғаған Ерхан Бексултанов чемпионаттың қола жүлдегері атанды. Алғашқы белдесуінде Ерхан Қытайдан келген балуанды 10-0 есебімен жеңді. Екінші кездесуінде де Шри-Ланка өкілін 10-0 есебімен ұтты. Жартылай финалдық белдесуде Ерханның қарсыласы Түркіменстан балуаны болды. Ерхан Бексултанов 0-6 есебімен несе жіберді. На этот чемпионат Азии мы прошли 3 этапа сбора. Осы Азия чемпионатында біз оқу жаттығу жиынның 3 кезеңнен өттік. Біреуі шетелде, екеуі Қазақстанда болды. Шымкент пен Алматыда өтті. Дайындық жоғары деңгейде болды. Біз шыңға жетіп едік. Бірақ өкінішке орай жартылай финалда Ерхан жеңілді. Қола жүлдені ұтып алу үшін ақмолалық палуан боз кілемде бар күш-жігерін салды. Жапондық Шунсуки Мизусакимен өткен белдесуде есеп 7-1 болып, Ерхан Бексултанов жеңіске жетті. Біз өзіміз осы жарысқа жаздың басынан бері дайындалдық. Бірінші этап ол Шымкентте болды, екінші этап Алматыда, үшінші тоже Алматыда өтті. Біз дайындық өте жақсы болды. И вот Азияда алдыңғы жылғы көрсеткен нәтижемді көрсетуге тырыстым. Бірақ осы жолы салмақ ауыстырған себепті кішкене күшімді жетпеді, кішкене, бірақ өзім жақсы нәтиже көрсеткеніне қуаныштымын. Қола жүлдегерді қарсы алуға отбасы мүшелері мен жақындары келді. Спортшының қазақтың дәстүрлі әдет ғұрыптарымен қарсы алды. Лаура Дәулетбек, Эдуард Погребецкий, Сабырбек Шерьязданов, Көкше ақпарат.